қаңтардың бірінен бастап қолданысқа енгізілген әкімшілік бұзушылық туралы кодексі заман талабы. Себебі дамыған отыз елдің қатарына енді бастап өткен елдің заңы әкелуі тиіс. Сондықтан аса ауыр емес жасалған тәртіп бұзушылыққа қатаң жазаланбай бірінші айтылу керек шектелгені дұрыс. Жаңа заңнама дайындалғанда осы қағида дейін сияқты. Мәселен автокөліктен жол жүру ережесі бұзылып азаматтар өз кінәсін мойындаған жағдайда салынатын айыппұлдар жеңілдетіп штрафты көлемінде төлемейтін болса 50% жеңілдік көрсетілген. Бұл жағдай азаматтардың заң алдында жауапкершілігін арттыру мақсатында қолға алынған дейді судьялар. Сонымен қатар азаматтардың әкімшілік істері қаралғанда жаңа мән жайы анықталса бұрын шығарылған шешімді өзгерту үшін қайта шағымдануға мүмкіндік беріледі. Ол үшін бұрынғыдай апелляциялық сот сосын жоғары соттың шешіміміз керек болса ендігіде астанаға бармай ақ облыстық сотқа ақылға кассациялық сотқа шағымдануымызға болады. Жаңа заңның мұнан да өзгере тиімді тұстар көп дейді облыстық сотта өткен сынақ. Thank you.